С начала возникновения угрозы паводка то GPC Investment, оператор проекта УКПГ «Кашаган», совместно с партнерами и участниками данного проекта предоставило более 90 единиц спецтехники, более 100 человек задействовано на предотвращении угрозы паводка по участкам Махамбет, Актогай, Балыкши, Сакалок и Макат. Таңда Қазақгаз ұлттық компаниясының және де GPC Investment мекемесінің бастауымен Атырау облысында су апатын жолын басын алуы мақсатында балыс оғудамыз. Оның ішінде біздің жеке 50-ден астам техникасы жұмылдырды. Және де бас мердігермен серіктестер KPI Gold Sunray мекемелерімен 40 шақты техника қосылып, балыс оғы жұмыстары жүргізіп жатыр. 500-ден астам волонтерлар қосылып, қапшықтарға құм қосылып, сол бал көтеру жұмыстарын ұйымдастыруда.